Қобыз, домбыра, жетген және дауылпаз. Қазақ музыкасының арнай концерты Қазақстан мен Ресей арасындағы дипломатиялық қарым-қатынасқа 25 жыл толуына орай мәскеуліктерге сыйлық ретінде ұйымдастырылды. Мәскеу консерваториясы жанындағы академиялық музыка мектебінің концерт залында Петр Ильич Чайковский атындағы Алматы музыкалық колледжі өнер көрсетті. Мерекелік шара училищенің 85 жылдық мерейтойына да арналды. Сахнада шалқыма фольклорлық ансамблі, Алатау хоры және жеке әншілердің орындауында қазақ ұлттық әуендері мен атақты шығармаларының заманауи интерпретациясы шырқалды. Осы концертке көптеген көрермен келіп отыр. Бізде шын айту керек 42 адам болып, музыканттарымыз, біздің колледждің студенттері, ұстаздары бәріміз келіп отырмыз. Яғни біздің Қазақстандағы осындай дамыған музыка өнерін, соның ішінде ұлттық өнерімізді көрерменге көрсете білеміз деп ойлаймын. Но нас очень порадовало то, что осындай концерттің бізде өткеніне қуаныштымыз. Біз бірден келісе кеттік, себебі достық қарым-қатынасты қашанда құшақ жая қарсы аламыз. Осындай серіктестіктің болашағы зор.